Сәлем. Бүгін Көзайым мен Санжар сурет бояйын деп жатыр, иә. Осындай сурет алған. Күшті екен, екі бетінде бояуға болады екен. Сендер де осындай суретті жақсы көресіңдер ма, бояғанды? Кән, Санжар, сенікі. О, машина екен, иә, күшті. Иә. Ал менікі единорог. Иә, дарамүйіз, иә, дарамүйіз. Единорог десең де болады. Иә. Лайк басып тіркеліңіздер. Иә, қолдап жіберіңдер Көзайым мен Санжарды. Кән, ал, мынандай бояуы бар екен. Иә. Көзайым бояп жатыр уже. Кәні. Вау, күшті. Кән. Бекасылда бояғысы келіп жатыр, бірақ оған не жоқ. Бояйтын ба? Бірақ жерге қойса, былай бояса да болады ғой. Иә, жерге қойып бояй берсін. Бірақ мынандай ұзын несі керек та оған, Бекасыл. Бояйды қазір ол да. Біреуін таңдап бір суретті, иә? Бекасыл, сен бір сурет таңдап боя берсең, тәте. Кімдікі ұнайды, соған комментарий жазып, лайк басып кетіңіздер. Иә. Кімдікі ұнайды? Қайсынікі әдемі болады? Кім Санжарға, кім Көзайымға? Менің өздерім достарыма Иә. көрсетемін. Иә. Лайк басып комментарий жазады. Иә. Күшті екен, иә, суреттері. Иә. Ашсай, мынандай қылып жаймен аш. Мынандай қылып. Мама, картина. Аша аласың ба? Мама, жерге істей А? берейін, маған оңай болып жатқан жоқ мынау. Оңай болып жатқан жоқ. Жерге істеймін. Маған ыңғайсыз болып тұр ғой. Қолыммен. Жасап жатырмын. Көрдіңіздер ма? Болмаса бөліп алу керек. Мен осылай істеймін деп жатырмын. Бөліп ала алмайсың. Осылай кішкентай кішкентай батырып Әкел. істейсің. Қайсы түсін ашасың? Қызыл ма? Қызыл түсті ашам дейді тәтем. Иә. Санжар қызылмен бояйын деп отыр. Макиді Көзайым. единорогты розовыймен шашын бояп жатырмын. Мен де Иә. бояймын ғой. Ойбай. Қолыма тартып кетті. Боя түсіндегі сол. Кімдікі соған ұнайды, соған лайк басып комментарий жазып кетіңіздер. Немесе шашық достары лайк басып кетсе, ал менің өзім достарым лайк басып кетсе. Иә. Ару, Төти, Тұрсынай, иә? Немесе Арика бесте болса, ол да сондай алады да, өзі сондай сурет түсіріп, солай бояйды. Иә. Ондай да ішінде көп екен, міне. Иә, екі бетінде бояуға болады екен, күшті екен. Иә, артында да бар екен. Мынау маған онша ұнамай тұр да. Арикаға бере салды бұны онда. Арты. Арты әдемі екен ғой. Иә. Күшті екен. Бірақ сілекейі ағып тұр да. Сілекейі ағып емес. Гүл, гүл ғой, аузына гүл түсіп тұр ғой. Жоқ, міне қарасаң сілекей ғой. Кәні, Жасыл гүл ғой, гүл ғой. гүлді тістеп алған ғой. Жасыл ғой. Не жасыл? Міне. Жасыл. Міне. Гүл, аузына гүл түстеп тұр ғой. Сілекей емес ол. Гүлді тістеп алған мынау сабағы. Гүлдің сабағы. Ал мен білемін. Мына очки бар екен ғой, күшті екен ғой. Иә, күшті. Мынау шармен ұшып жатыр. Әдемі Астында. екен ол. Ал мынау маған онша ұнамай тұр. Бұл Бірақ оңай ғой. Арикаға береміз бұны. Иә? Бұны Арикаға бере саламыз. Бірақ арты сондай да. Бұны Арикаға Оңай бере ғой, иә. Бұлардың бәрін Арикаға береміз. Ал. саламыз. Жоқ, мынаны өзіме аламын. Болыпты. Оны өзіңе алсаң. Мына жаққа қойсай, көрейік та. Мынаны өзіңе алдың, иә? Иә. Мынау да күшті екен. Өзіме алам бұны да. Артын қараңыздар, бұның да сондай түріне ұқсайды екен, бірақ онша маған Мына ұнап тұр. қасында сурет белгіленген екен, иә, осылай Иә. бояса болады екен. Сіздер де бояп, мамаларыңыздан сұрап әперсе болады. Иә, мамалар әпереді. Біздің мама ақылды, әперсе әпереді, иә. Иә, мамасы бәрін әпереді. Заказдан уже бәрін заказ беріп қойғанбыз. Иә, уа, күшті. Мама. Шаштары қандай күшті. Жоқ, Арикаға біреуін ғана бердім. Біреуін. Боп. Інім өйткені боямайды ғой, бояламайды ғой. Сіңілің болады ғой, иә, сіңілісі. Ал Бекасыл ағасы, вау, Маккуин Бояп бояп жатыр. беріп жатыр. Қып қызыл қып. Сосын Санжар бояйды, иә. Кәне, Санжардың суреттерін көріп тастайық. Қандай суреттер бар екен, берші. Өзінің Маккуин көп екен бірақ. Иә, Маккуин екеу, алам екеу. деді да. Иә, арты да бар. Вау. Бірақ мынаны бояй алмаймын дейді да. От Сосын қой, от күшті екен. Иә. Күшті екен ғой суреттерінің бәрі. Менде Вау. күлгін жоқ қой бірақ. Күлгін? Мгм. Күлгінді бір басқа түс екеуін араластырса, күлгін болады. Түсті айтып жіберсең, ол білмейді ғой түсті. Білмей. Сары сарымен нешені, қандай да бір нәрсені араластыру керек, сол кезде Сарымен? фиолетовый шығады, иә, күлгін түсі шығады. Қоңырда, қоңырда жоқ, иә? Не, мен бояп Сарымен жатырмын. онда. Бітіп қалайын деп жатырмын. Вау, бітіп қалайын деп жатыр. Ал кім әдемі бояйды екен, көреміз қазір. Қазір Кімдікі сосын әдемі шығады екен, көреміз. Сосын Мә. камераны жабамыз да, сосын қайтадан көрсетеміз. Иә.